Күніне қолмен жұмыс істеп 30 мың теңге табу нереально қиын. Мысалы 25 күн жұмыс істесең, айына миллион теңге табу үшін күніне бір 40 мың теңге табуың керек. Күніне 40 мың теңге қалай кім саған төлейді? Қандай тігінші мықты тігінші болсын да, повар болсаң да, ары кеткенде бір 5 мың, 10 мың теңге күніне. Ары кеткенде бір 10 мың теңге күніне. Таксист болсын, қандай жұмыс істейсіңдер? Сондықтан сен спортсменсің ба, музыкантсың ба, тігіншісің ба, құрылысшысың ба, не үйренсеңдер де, сендер соны үйрендіңдер, бірақ қате нәрсені үйрендіңдер. Қате нәрсеге уақыт кетірдіңдер, қате нәрсеге энергия құрттыңдар. Нәтижесі не болады дегенде, нәтижесі 300 мың теңге, 400 мың теңге. Ал сен 300-400 мың теңгемен қаржылай қыспақтан шыға алмайсың. Көлік алу үшін, үй алу үшін, дұрыс киініп, дұрыс емделіп, дұрыс қыдыру үшін миллион, 2 миллион, 3 миллион теңге тапсаң, саған нормально. Бірақ енді қалай 3 миллион табамыз дегенде, оны тек қана енді мына миды жұмыс істету. Қолмен істеп өліп бір жасың таппайсың. Өте сирек енді. Высший категория сварщик болсаң, енді мыңнан біреу, и то. Сондықтан қазақтың бос қайтпайды. Білімді, мыңды. Бірақ бізге осы миды істетуді үйретпеген. Осыны түсініп алыңдар. Қолмен істеу бизнес емес. Қазіргі заманда, бұрынғы заманда бизнес болған шығар. Қазіргі заманда 21 ғасырда қолмен жұмыс істеу ол бизнес емес. Қолмен жұмыс істеу өзіңді өзің жалдау. Егер өзің жұмыс істесең, қолмен бірдеңе. Программа сызып отырсың ба, құрылыс жасап жатсың ба, мебель жасап жатсың ба, қолмен домбыра жасап жатсың ба, әйтеуір бірдеңе жасап, қолмен жұмыс істеу, сен өзіңді өзің жалдап, просто сен өзің бір қолмен жұмыс істеп жатсың. Құны ары кеткенде 5-600 мың теңге. Ол қаншама оған тырыссаң да, 10 мың сағат тұрмақ, 50 мың сағат сонымен айналыссаң да, сол 500 мыңнан ары қарай шыға алмайсың.